Жалғастырайық. Күздің сары бояулары бітіп, қыстың суығы біліне бастады. Бір айдан соң қар жауып, көшелер ақ мамыққа оралары белгілі. Ал қала тазалығын бірінші орынға қойған жауаптылар қысқа дайын ба? Техника жеткілікті ме? Әріптесім Нұрсұлтан Нұрсейіт тілдесіп қайтты. Мінекей, әнемне дегенше қылшын сүйретіп құтымыр қыста келіп жетті. Егер де қаламызға қар жауатын болса, бұл техникалар қарды тазалауға сақадай сай. Бұл 2 камаз және де бұдан бөлек тағы да 3 камазымыз бар. Жалпы қалан тазалауға 47 техника жұмылдырылатын болады. Өткен жылы 300 кубометрдей қар жауған, оның бәрі қаланың сыртына шығарылды. Енді биыл жаңа инертный материал деп айтамыз. Солардың бәрін дайындап қойдық, оның бәрі дайын бізге қысқа. Ол жаңа тұз алып қойдық, жаңа топырақ алып қойдық себуге. Олардың бәрі қазір сақадай сай, бәрі дайын. Қаланы қардан тазалауға 300 жұмысшы жұмылдырылады. Мекеме басшысының айтуынша маман тапшылығы бар. Алайда бұл мәселе шешімін табады дейді мамандар. Сақадай сай тұрған 47 техника күн түн демей қаланың айнадай болуына септігін тигізбек. Арнайы тазарту щеткалары бар көліктер әр ықшам ауданға бөлініп, жеті ауылдық округте жұмыс жүргізбек. Техникалардың мүлтіксіз жұмыс істеуіне бригадир Равел Ниярып жауап береді. Ол тазалық баршаға ортақ міндет екенін ескертіп, бірге қамдануға шақырды. Бәрімізден сол мына қаланың тазалығы үшін атсалсақ, алдымызда қыс келатыр, қар жауады деген сияқты тазалық керек қой, тазалық бәрімізге де ортақ қой. Сондықтан да біз қолымыздан келген техниканың бәрін дайындап, қыстыққа дайын тұрмыз. Мен сол тазалық халыққа айтатын бәрімізге де сол тазалық сақтайық, тазалық қорғайық, қаланың тазалығы өзімізге жақсы ғой. Тазалық бүгінде басты мәселелердің бірі. Қоршаған ортаның тазалығын қатаң бақылауда ұстау, қоқыс қалдықтарын бейберекет тастамау, тазалықты сақтау әрбір тұрғын азаматтың басты міндеті екендігі анық. Өмір сүріп отырған ортаның тазалығына жанашырлықпен қарайтын әрбір адам мұны естен шығармау керек. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Әлихан Таңатов, жаңалық қызметі.